Кто за то, чтобы партия объявила бойкот? Осылайша жалпылттық социал-демократиялық партиясы алдағы парламенттік сайлауға байкот жариялады. Оппозициялық күш піздеп жүрген саяси партияның сайлауда күш сынасудан бас тартуына не себеп болды? Партия серкесі Асхат Рахымжанов сайлауға қатысудан бас тарту арқылы елдің қазіргі жағдайына деген көзқарасымызды көрсетеміз. Бұл сайлаудағы байкотымыз қалыптасқан жағдайға қарсы негізгі наразылық дейді. Сондай-ақ партия сайлауда дауыс жинай алмай қосандықтың кебін киеміз деп қорқақтап отыр. Мы бы стали вторым қосаном. Егер сайлауға қатыссақ, біз екінші қосанов болар едік. Даусымызды тартып алушы еді. Өздеріне керегін жасап алады. Ал біздің партияның өз жинаған даусын қорғап қалуға шамасы жетпейді. Не керек жалпылттық социал-демократиялық партиясы мүшелерінің ойы екіге жарылды. Партияның съезіне 40 делегат қатысса, соның 32-сі сайлауға қатыспау туралы шешім қабылдады. Ал қалғандары партия саяси күреске қатысып, өз серіктестерін конституциялық құқынан айырмауы керек деп байкотқа қарсы болды. Өкінішті енді саясқа қатыспаған өйтіп, ол не кілемге шығып күреспей жеңілдім деген ғой, қалай да болса да күресуіміз керек еді. Съездің шешімі солай болды. Енді ары қарай жұмыс істейміз. Мен әлі кәрі емеспін, ары қарай да күресуге тырысамыз, ары қарай жұмыс жасаймыз. Тіпті сайлауда 7%-ға қол жеткізгеннің өзінде 100 депутаттың ішінде даусымыз шықпай қалады деп даурыққандары да болды. Ал өздеріңізге мәлім, біздің елде экстремистік ұйым ретінде танылған Қазақстанның демократиялық таңдау қозғалысының басшысы Мұхтар Әбіләзов бұл сайлауда жалпыұлттық социал-демократиялық партиясына қосылуға ниетті екенін мәлімдеген болатын. Алайда аталмыш партия Әбіләзовтің заты түгілі атынан шошып отыр. Анау Еуропаның сырақаналарында отырып алып, мұнда провокациялық әрекеттер жасап отырысты. Яғни Қазақстан азаматтарын экстремистер қатарына тартып, ол мейлі ол заң дұрыс болсын, дұрыс болмасын, әділетті әділетсіз болмасын, бірақ өкінішке орай қабылданды. Ұйым заңсыз экстремистік. Біз ол ұйымдардың серкелеріне, көшбасшыларына жоқ деп айтамыз. Еске сала кетейік, бұған дейін партияның төрағасының орынбасары Айдар Әлібаев партия келесі парламенттік сайлауға байкот жарияламайды деп мәлімдеген болатын. Ал бүгін ол бастапқы ойынан айнып қалыпты. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.